Құрметті әлеуметтік желідегі оқырмандар және әріптестер, біз қандас бауырларымызға туған жерге сағыныш, тағзым, қалай өз сезімдерін жеткізетін бүгінгі сұхбатта Төреғазы ағамызбен кездесіп отырмыз. Жайдан осы бізден 2004-те келген Қазақстанға еліміздің деп аталамын деп аңсақ деген. Мен сағынышымды жерге деген, елге деген сағыныш біраз өлеңмен жеткізейін. Иә, жеткізіңіз. Қазақпыз, қазақ деген қандасымыз бар қазақ, бір қазақтың жалғасымыз күні дәрі бай. Ел жұртты аңсап келген бар қазағым, қарсы алып құшақ жайды елбасымыз күні дәрі бай. Өркендеп бар қазағым, бір қазақ боп өркендеп өссін қазақ, мал басымыз күні дәрі бай. Келеді айтсам өлең, айта бергім көңілін көтерейік, байтақ елдің гүлі дәрі бай. Жеріме атам екен қайтып келді, ұрпағы 70 жылда қайта келдің гүлі дәрі бай. Ахам гүлдер айын, күннен айын, қазақтан өлімді аяп, не қылайын гүлі дәрі бай. Төреғазы, сіз мына сағынышыңызды, осы атамекенге деген сағынышыңызды өлеңмен жеткізгеніңізге көп рахмет. Әлеуметтік желідегі оқырмандар, сіздердің назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар, отбасыңыз аман болсын. Енді өзіміздің Қазақстанда нағыз азамат болып жүре беруіңізге тілектеспін. Рахмет, рахмет.